Өзге де ақпараттар жөнінде. Бүгін кәсіптік техникалық колледждер арасында жұмысшы мамандығының World Skills Шымкент 2019 кәсіптік шеберлігі қалалық чемпионатының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өтті. Шаһарымыздың 9 техникалық және кәсіптік білім беру мекемелерінен 81 қатысушы, 26 құзыреттілік бойынша жеңімпаздар анықталды. Бүгін World Skills Шымкент 2019 кәсіптік шеберлікті бойынша республикалық чемпионаты қалалық кезеңінің жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өтті. Шараның мақсаты жұмысшы мамандығын дәріптеп, оның танымдылығын және қоғамдағы беделін арттыру. Өндіріс орындардағы жас мамандардың, мектеп оқушыларының, сондай-ақ студенттердің жеке бизнес өкілдерінің қызығушылығын арттыру болып табылады. Салтанатты жиынға Шымкент қаласының әкімдігінің басшылары мен техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының өкілдері қатысты. Специалисты мы выявили сейчас участников. World Skills Шымкент 2019 байқауының бірінші этабы болып өтті. Бұл аймақтық тур қатысушылар арасынан жеңімпаздарды анықтады. Чемпионатқа қатысушыларға арнап олар біліктілерін арттыруға себепші болып отырмыз. Жоғары деңгейде кәсіптіліктерін көрсету мақсатында біздер арнайы жарыс алаңшаларын қарастырдық. Кәсіпкерлер палатасы әу бастан конкурстық ұйымдастырушысы болып табылады. Бізде жұмыс берушінің студенттердің шеберлігін дұрыс бағалауына себепші боламыз. Енді тақырыпқа көшсек, World Skills Шымкент 2019 кәсіптік шеберліктің шыңын айқындайды. Жалпы World Skills жас мамандардың кәсіби біліктілігін арттыруға негізделген халықаралық жоба. Еліміз кәсіптік техникалық мамандықтың деңгейін арттыру барысында жобаға 2015 жылы алғаш рет қатысқан болатын. World Skills жобасы 18 бен 22 жас аралығындағы жастарды қамтып, еліміздің әр аймағында жүргізіліп келеді. 9-12 сәуір аралығында шаһарымыздың 9 техникалық және кәсіптік білім беру мекемелерінен 81 қатысушы 26 құзыреттілік бойынша чемпионат өтетін колледж базаларына барып, кәсіби шеберлік сынына түсті. Осының нәтижесінде бүгін әртүрлі саланы қамтитын атап айтсақ, кондитер өнімдері, құрылыс саласы, тігін саласы, машина жөндеу тағы сол сияқты салаларды қамтитын чемпионат жеңімпаздары алғыс хаттармен марапатталды. World Skills 2019 Шымкент жобасындағы наубайшы болып саласында қатысып, бірінші орын жеңімпазы болдым. Біздің жарыс барысында мен наубайшыға қатысты нан өнімдерін пісіріп шықтым. Ондағы нан өнімдерінде арт-класс, қатпарлы қамыр барысын істедім. Тағы да нандарды пісіріп, бірінші орын жеңімпазы болып шықтым. Республикалық Астана қаласына, Нұрсұлтан қаласына жолдама алып отырмыз бірінші орын алғандар. Олар ол жақта өзінің жаңа алған сынақтарынан жеңіс сұяқтан жоба өткізеді өздерін жаңа. Сол жақтан енді жеңіс деп ойлаймыз. Айта кетейік, бүгінгі World Skills Шымкент 2019 чемпионатына қатысып, бірінші орын иегерлері ағымдағы жылдың қазан айында Нұрсұлтан қаласында өтетін республикалық World Skills Қазақстан кәсіптік шеберліктің ұлттық чемпионатына қатысады. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.